Премьер-министр Олжас Бектенов мұнай экспорттаушы елдер ұйымының бас хатшысы Хайтам Әл-Гайспен кездесті. Екі тарап мұнай саласындағы өзара іс-қимыл мәселелерін талқылады. Хайтам Әл-Гайс Қазақстанның әлемдік мұнай нарығындағы маңызды рөлін атап өтті. Елімізде қабылданып жатқан шаралардың мұнай нарығындағы теңгерім мен болжамды баға белгілеуді қамтамасыз етуге әсерін айтты. Кездесу соңында Олжас Бектенов пен Хайтам Әл-Гайс өзара табысты әрі нәтижелі іс-қимылды жалғастыру ниетін растады.